Исламда көп әйел алу жайлы не айтылған? Жалпы ислам әлеуметтік мәселеге қатты мән бергендін. Сол себепті қоғамдағы әртүрлі теңсіздіктердің алдын алу мақсатында кейбір нәрселерге рұқсат етілген. Соның ішінде көп әйел алу мәселесі де бар. Қоғамда әртүрлі жағдайлар болып тұрады, соғыс жағдайлар болып тұрады. Ер азаматтар кейде көп соғыста құрбан болып жатады. Ол кездерде әйел санының өзгеруі, ер мен әйелдің санының арасындағы айырмашылықтардың болуы, оларға қамқорлықтың қажет болуы сияқты мәселелерде ислам жаңағы 1, 2, 3, 4 әйелге дейін өздері ұнатқан әйелдерден алыңдар деген үкімді айтып отыр. Бірақ бұл жердегі екінші бір мәселе, ол жерде бір шарттар қойылған. Мысалы, алдыңғы отбасын бүлдіру, алдыңғы отбасының бұзылуы, балалардың арасындағы әділетсіздік, немесе жаңағы әкелерін қызғану деген нәрселер бар. Содан кейін мынау жаңағы көз, не дейді, қас жасайым деп көз шығару деген нәрсе бар. Соған өте мән беру керек. Жаңағы әйел алу дегеннің жөні осы екен, ислам оған рұқсат берді екен, мен міндетті түрде алуым керек деген қағида бұл жерде шықпайды. Екінші мәселе бұл жерде жаңағы әртүрлі харам мәселелер бар, солардан қашу керек. Мысалы, артық болу саны жағынан мысалы артық әйелдер не істеу керек, олар немен айналысу керек, олар зинақорлыққа бара ма, олар басқа жолға түсе ма, демек ол жерде де бір үйлесімділік тұрғысынан, қажеттілік тұрғысынан қарау керек. Одан кейін мәселені нәпсі құмарлық тұрғысынан қарамау керек. Мәселе ислам ол нәпсі құмарлықты қамтамасыз ету тұрғысынан ондай рұқсат еткен деп түсінсек, онда үлкен қателікке ұрынған боламыз. Ал енді егер мысалы бірінші жар, бірінші әйелі жаңағы рұқсат ету керек па, етпеу керек па деген мәселеге келетін болсақ, бұл жерде бұл шартқа байланысты. Егер үйленген кезде бірінші әйелі, егер сен осыдан кейін, менен кейін басқа әйел алмайсың деп шарт қойған болса, ондай болатын болса, ол әйел рұқсат бермейінше ол адам үйлене алмайды. Бірақ бұл жерде тағы бір мәселе бар. Үйлене алмағанда, үйлену неке деген жариялық. Бұл жаңағы дінде пәтуа бойынша рұқсат алудың қажеттілігі жоқ екен, мен жасырын түрде үйленейін деген сияқты түсінік болмайды. Өйткені неке ол жариялық. Яғни сенің екінші әйеліңнің болғанын өзіңнің әйеліңмен қатар бүкіл халық білу керек. Ал жасырын түрдегі неке бұл некеге жүрмейді. Сол себепті осы нәрсені де назарда ұстаған дұрыс. Соның ішінде жаңағы әділеттілік деген нәрсе дінде өте қатты айтылады. Себебі екі әйелдің немесе одан да көп әйелдердің арасындағы әділеттілікті сақтап қалу, оларды бірдей қамтамасыз ету, олардың балаларын арна бірдей жағу, жаңағы алдында өзінің балалары бар, сол мәселелер тұрғысынан бұл өте күрделі, тіпті мүмкін емес жағдай деуге де қазір айтуға келтіруге болады. Дегенмен исламда бұл нәрселер белгілі бір деңгейде өз шариғатымен, өзінің жолымен рұқсат етілген дүниелер.